Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Биология пәні бойынша бүгінгі сабағымыздың тақырыбы фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар. Сабақтың мақсаты фотосинтездің шектеуші факторлары мен фотосинтезге қажетті әртүрлі жағдайларды зерттеу және түсіндіру. Фотосинтез. Өсімдіктер тек көмір, қышқыл газ, су, күн сәулесінің энергиясын пайдалану арқылы өз-өздерін қоректендіре алады. Бұл химиялық реакция фотосинтез деп аталады. Және ол жердегі тіршіліктің барлық күрделі түрлерін қамтамасыз етеді. Әрбір жапырақ күн энергиясын тұтынатын қорек фабрикасы. Өз қорегін өндіру үшін өсімдікке қарапайым ингредиенттер тізімі қажет. Су және көмір қышқыл газы. Су өсімдікке тамыр жасушалары арқылы түседі де, жапырақтарға ксилема деп аталатын түтікшелермен жеткізіледі. Атмосферадағы көмір қышқыл газы жапырақтың ішіне саңылаулар деп аталатын кішкентай тесіктер арқылы кіреді. Фотосинтез хлорофилмен толтырылған кішкентай жасуша қапшықтарда, яғни хлоропластарда жүреді. Хлорофилл бұл басты кілт. Ол күннің энергиясын ауадан келген көмір қышқыл газы мен судан келген сутегін байланыстыру үшін қолданады. Бұл үдерістің нәтижесінде өсімдіктің жетілуіне қажетті крахмал түрінде сақталатын глюкоза түзіледі. Сонымен қоса оттегі газы бөлінеді. Көмір қышқыл газы сияқты оттегі саңылау арқылы алмастырылады. Фотосинтез реакциясының теңдеуі қарапайым. Бұл маңызды үдеріссіз өсімдіктер өсе алмас еді. Егер өсімдіктер өспесе және көбеймесе, басқа ағзалар қоректен алмайды. Өсімдіктер тағам тізбегінің негізі болып табылады. Өсімдіктердің көмір қышқыл газын тұтынуы және фотосинтез арқылы оттегінің бөлінуі біздің тіршілігімізді қамтамасыз ететін атмосфераны құрайды. Сондықтан фотосинтез ең маңызды химиялық реакциялардың бірі. Біз тыңдап көргендей, фотосинтез процесі өте күрделі және тірі ағзалар тіршілігі үшін өте маңызды процесс. Яғни, фотосинтез күн жарығы энергиясының әсерінен көмір қышқыл газы мен судың оттегі мен көмірсуларға айналу үрдісі. Түзілген көмірсулар қорек ретінде қолданылады, ал атмосфераға оттегі жетеді. Енді осы процестің қалыпты жүру үшін қандай факторлардың қажет екендігін білейік. Фотосинтез үдерісінің қарқындылығы мен жылдамдығына әсер ететін қоршаған ортаның факторларына негізінен жарық, температура және атмосферадағы көмірқышқыл газының мөлшері, сондай-ақ абиотикалық және антропогенді факторларды әсер етеді. Фотосинтездің жылдамдығы мен тиімділігін арттыратын жағдайларды фотосинтездің шектеуші факторлары деп атайды. Бұл ең алдымен жоғарыда айтып өткендей жарық, су және көмірқышқыл газы. Мысалы, тірі жасушаларда барлық биохимиялық үдерістері ферменттер бақылайды. Демек, фотосинтез үшін қоршаған орта температурасы маңызды болады. Басты шектеуші факторға фотосинтезді едәуір қиындататын факторлар жатады. 1905 жылы ағылшын биохимик Фредерик Блэкман ғылымға шектеуші фактор түсінігін ең алғаш енгізіп, оның рөліне сипаттама берді. Енді осы факторларға жеке тоқталатын болсақ, жарық фотосинтездің маңызды факторы. Фотосинтез тиімділігі максимал болу үшін өсімдікке қанша жарық қажет? Ғалымдар мынандай цифрді айтады. 100 000 люкс. Люкс деп отырғанымыз не? Люкс бірліктердің халықаралық жүйесіндегі жарықтаудың өлшем бірлігі. Жазғы бұлтсыз күндері жарықты салыстыруға 100 000 люкс сәйкес келеді. Демек, табиғи жағдайда өсімдікті күшті жарықтандырудың маңызы жоқ. Себебі бұл кезде фотосинтез қарқындылығы артпайды.
Көміршіл ғазының қазіргі атмосферадағы концентрациясы 0,3%. Көміршіл ғазының концентрациясы 0,13-0,15%-ға дейін өскен жағдайда өсімдіктің барлық түрінде фотосинтез тиімділігі артатыны нақты анықталған. Ұзағы сереткенде 0,15%-дан жоғары көміршіл ғазының концентрациясы өсімдіктерін көптеген түрлер үшін терс әсер етеді. Эксперимент жағдайында орналастырған тропиктік түрлер 0,15%-дан жоғары көміршіл ғазының концентрациясында қарқынды дамыды, бірақ өте тез қарайып солып қалады. Көміршіл ғазы мөлшерін әрі қарай артуы іс жүзінде анықталмаған, бірақ жасанды атмосферада көміршіл ғазының концентрациясы жоғары 0,15%-ден 5% мөлшерінде болған жағдайда өсімдікте тез солып қалған жоқ. Оңтайлы көміршіл ғазының концентрациясы өсімдік түріне байланысты болса да, оның орташа мәні 0,11% мөлшерінде. Су өсімдіктің ағза тіршілігі және фотосинтез үшін маңызды жағдайлардың бірі. Сонымен қатар су фотолиз реакциясында қолданылады. Ол барлық басқа тіршілік үдерістеріне әсер етеді. Цитоплазма тұтқырлығын, жасу шашырының құрамын, тургор қысымын өсімдіктер бойынша заттар тасымалын, ферменттер жұмысының тиімділігін барлығына осы су анықтайды. Фотосинтезге әсер ететін факторлар, тірі ағзадағы физиологиялық үдерістерге сыртқы және ішкі түрлі факторлар әсер ететіні бестерімізде болар. Фотосинтезге әсер ететін ішкі факторларға хлорофилл құрылысының ерекшеліктері, хлорофилл типі, бұл үдеріске қатысатын барлық ферменттер мен тасымалдаушы молекулалардың биохимиялық құрылымы кіреді. Жоғарыда айтып өткендей шектеуші факторлар ішкі және сыртқы факторлар болып бөлінеді. Ішкі факторларға жапырақ құрылымындағы хлорофилдің мөлшері, ферменттердің әсері, қажетті бейорганикалық заттардың концентрациясының аз болуы жатса, сыртқы факторларға жарықтың түсу мөлшері, қоршаған ортаның температурасы, атмосферадағы көмірқышқыл және оттегінің концентрациясы жатады. Шектеуші факторлардың маңызы қазіргі кезде жан-жақты зерттелген. Мысалы, қоршаған орта температурасы 25 градус болған кезде фотосинтез қарқындылығын артуы тоқтайды. Жануар ағзасында ферменттер жұмысының тиімділігі температура шамамен 40 градус Цельсийға артқанға дейін жалғасады. Бірақ өсімдіктерде температура 25 градус болған жағдайда фотосинтез тиімділігі артпайтын болады. Ал температура әрі қарай артқанда тіпті төмендейді. Лептесіктер жабылып, өсімдік ағзасы суды үнемдей бастайды екен. Жапырақ жұмсағының жасыл жасушаларында көміршіл ғазы жеткіліксіз болады, өйткені ол жабық лептесіктер арқылы өсімдікке түсе алмайды. Демек шектеуші фактор өте жоғары температура емес, көміршіл ғазының жетіспеуінен болады. Шектеуші факторлардың практикалық маңызы қоршаған ортада ластаушы немесе улы агенттерде шектеуші фактор болуы мүмкін. Мысалы, жапырақ бетіне қонатын шаң лептесіктерді бітеп, күн жарығының және көміршіл ғазының енуіне кедергі келтіреді. Күкірт диоксиді, күйе, мұз қосылыстары және басқа металдар сияқты әртүрлі өнеркәсіп ластаушылары жапырақ қызметін бұзып фотосинтезді тежейді. Арамшөптерге қарсы бағытталған кейбір гербицидтердің әрекеті де фотосинтезді басатын заттарға негізделген. Себебі мәдени дақылдардың өнімділігі фотосинтез тиімділігіне тікелей байланысты. Жалпы қорытындылай кететін болсақ, тіршіліктің қайнар көзі болып табылады. Бұл бүкіл күннен келген энергияны қолдану арқылы тіршілік етеді. Бұл күн энергиясын организмдер қолдана алады, себебі фотосинтез процесі нәтижесінде ол қолжетімді күйге енеді. Шектеуші факторлар, яғни фотосинтездің жылдамдығына әсер ететін факторлар, ішкі және сыртқы фактор болып бөлінді. Ішкі факторлар хлорофилдің мөлшері, хлорофилл саны мен типі, ферменттердің тиімділігі, жапырақтың мөлшері, лептестік саны. Ал сыртқы факторлар жарық мөлшері, ылғал мөлшері, көміршіл ғазының концентрациясы мен ауа температурасы. Бүгінгі сабақ бойынша қысқаша мәлімет осылай. Қош сау болыңыздар.